Аймақ жаңалықтары. Халық қалаулылары қалаға қарасты Ақсуат және Қосшыңырау ауылдық округтердің әкімін сайлады. Сайлау жасырын және жанама дауыс беру арқылы өтті. Алдымен қалалық сайлау комиссиясының төрағасы сайлауды өткізу тәртібі мен ережелеріне тоқталды. Онан соң депутаттар өз таңдауын жасады. Сайлауға 19 депутаттың барлығы да қатысты. Сайлау комиссиясы хатшылығы дауыс берудің ашықтығын қамтамасыз етіп, алдымен артық бюллетендерді жойды. Онан соң сайлау жәшігін ашып, дауыстарды депутаттардың көз алдында жария етті. Осыған дейін Ақсуат ауылдық округі әкімі қызметін атқарып келген Мәмбетәлі Ақмырзаевтың кандидатурасын сайлаушылардың 89% қолдады. Ал Қосшыңырау ауылдық округінің әкімі қызметіне 79% дауысқа ие болған Сейдуәли Әбдіқадыров сайланды. Ол өткен жылдың қараша айынан бастап қалалық ішкі саясат бөлімі басшысы қызметін атқарған. Кім бұрыннан келген әкім қайтадан өзінің орнына барып жатыр. Көп жұмыс істеп жүр, 4 жыл жұмыс істеген, бәрін заңдардың бәрін біледі, мәселелерін бәрін біледі, ауылдың мәселелерін бәрін соны қайтадан шешуге кірісетін шығар деп тұрмыз. Мына енді Қосшыңыраудан жаңадан әкім келіп жатыр. Ол жігіттен көп жұмыс істеген, осы қала бойынша қазір мына әкімдікте жұмыс істеп жатқан жігіт. Ол да қазір бәрі проблемалардың бәрін біледі, ауылдың проблемасын, халықтың проблемасын. Сол себептен енді ол кісілер жаңа сайланып жатыр.